Түркістанға Жапонияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Джун Ямада келді. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды мәртебелі мейманмен кездесіп, екі жақты байланысты нығайту жөнінде ой қозғады. Рухани Астананың тарихымен, қазіргі жағдайымен таныстырып, өңірге түрлі сала бойынша инвестиция тартуға шақырды. Қасиетті Түркістанның киелі жерлерімен таныстырған Дархан Сатыбалды түркі әлемінің орталығы болған шаһардың туризм үшін өте қолайлы екенін тілге тиек етті. Түркістанның тарихы Жапон елінен келген саяхатшыларды қызықтырмай қоймайтынын, бұл келіссөздің екі жақты байланыстарды нығайтуға оң серпін беретінін айтты. Түркістанға қош келдіңіз. Қасиетті шаһарда түркі әлеміне танымал тұлға Қожа Ахмет Яссауидің кесенесі бар. Шаһарда қазақтың 21 ханы, көптеген билері мен сұлтандары мәңгі қоныс тапқан. Түрк әлемінің орталығы туризмге де өте қолайлы. Өңіріміздің Түркістанның тарихы жапон саяхатшыларын қызықтырады деп ойлаймын. Жапония азаматтарын саяхаттауға да шақырамын. Бүгінгі кездесу екі жақты байланыстарды нығайтуға оң серпін береді деп сенемін. Сіздерге білім, кәсіпкерлік және өзге салаларда әріптестік орнатуды ұсынамыз. Арнайы экономикалық аймақта өндірісті дамытуға жағдай да жасалған. Инвесторларға қолдау көрсетіледі. Жапония мемлекеті мен Түркістан облысы арасында сауда, экономикалық, инвестициялық әріптестік орнату тиімді боларына сенімдімін. Жапония елшісі екі мемлекет арасындағы достық байланыс өте жоғары деңгейде екеніне тоқталды. Оның айтуынша, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін бұрынғы КСРО аумағында 560 мыңнан астам жапон азаматы жер аударылған. Оның біразы қаза тапқан. Жапония мемлекеті ұзақ жылдардан бері жат елде қалып қойған отандастарының зиратын тауып, сүйектерін туған еліне қайтаруда. Түркістан облысында да жапониялық тұтқындардың жерленгені туралы деректер бар. Арнайы қарсы алғаныңызға алғысымды білдіремін. Астанадағы елшілер, әріптестердің көбі Түркістанды аралап үлгерді. Мен сәл кештеу кеп тұрмын. Қала ұнады. Сәулет өнеріндегі озық үлгілер қолданылған екен. Инвестиция салу, IT университет ашу жөндегі ұсыныстарыңызды еліміздегі бизнес өкілдері мен білім саласындағы азаматтарға жеткіземін. Әріптестікті нығайтуға күш саламын. Түркістанға Жапония делегациясы құрамында келген денсаулық сақтау, еңбек министрлігінің және соғыста қаза тапқан жапон әскерлерін іздеумен айналысатын қауымдастық өкілдері Кентау зерттеу жүргізуді жоспарлап отыр. Архив құжаттары мен деректерге сүйеніп, жапониялықтар жерленген зираттарды анықтамақ. Кездесуде қос тарап гуманитарлық бағытта да байланысты нығайтуға уағдаласып, естелік сыйлықтар алмасты. Гүлнұр Еркінқызы, Бекзат Миятбек, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.